Бангладеш астанасы Даккада жаппай бүліктің жаңа толқыны басталды. Оппозицияның 5 көшбасшысы заңсыз тұтқынға алынған соң мыңдаған адам дүкендерді қиратып, көліктерді өртеп қаланың астан кестеңін шығарды. Әзірге зардап шеккендер жайлы ақпарат жоқ. Жалпы халықтық наразылық шарасы тағы 3 күнге созылмақ. Бұқара премьер-министрдің отставкаға кетуін, биліктің уақытша үкіметке өтуін, сондай-ақ әділетті сайлау өткізуді талап етуде. Айта кетейік, елде жалпы халықтық шара 2 апта бұрын басталған болатын. Қақтығыстар кезінде 18 адам қаза тапты.